Алматыда 40 көп балалы отбасы баспаналы болды. Оларға пәтер кілттерін Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев өзі табыстады. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша тұрғызылған баспаналар ұзақ жылдар бойына кезекте тұрған отбасы мүшелеріне берілді. Бүгін үйлі болғандар арасында үй шаруасындағы әйелдер, мұғалімдер, коммуналдық кәсіпорындардың қызметкерлері және кәсіпкерлері де бар. Биылғы жылдың өзінде бақытты отбасы бағдарламасы аясында 284 отбасыға көп балалы сертификаттар беріліп, оны жинақ банк арқылы несие алуға көмек көрсетілді. Бұл жұмыс ары қарай өзінің үрдісін жалғастыратын болады. Бүгінгі күнде 200-ден аса осындай отбасы өзінің қаржылық пәрмені бар екенін көрсетті. Ол қажетті құжаттар қазір дайындалып жатыр. Алдағы уақытта сол қуанышқа да біз куә боламыз деп ойлаймын. Жалпы қаланың тұрғын үй саясаты басқармасының ақпараты бойынша бүгінгі күні тұрғын үйге зәру 25 мың азамат кезекте тұр. Олардың 1847-сі көп балалы отбасылар. Соңғы 3 жыл ішінде тұрғын үйге мұқтаж жандарға 9 мыңнан астам пәтер бөлінді. Олардың 700-ге жуығы көп балалы аналарға берілген.